қайырымды мүмкін құрметті қоғамдықтында қатысушылар, барлық қатысушыларды тіркеу парақтарында тіркеуден өтуін сұраймын. Ол үшін қоғамдық тыңдауларды өткізу қағидаларына сәйкес және басым куәландыратын құжаттарды көрсетіп, өзінің аты жөнін, жсн-ін немесе телефон лауазымының өкілдігін, жіберген ұйымның атауын немесе қай ауданның, қаланың, ауылдың жергілікті тұрғындарын көрсету қажет. Қоғамдық тыңдауларда онлайн көрсетілімі жүргізу жақтарын хабарлайды. Сондай-ақ мемлекеттік немесе орыс тыңдауларын өткізу немесе дауыс беруді ұсынамын. Орыс тілінде өткізу үшін тек қана қазақ тілінде өткізу үшін қолдарыңызды көтерсеңіздер. Экологиялық заңнаманың талаптарына сәйкес мемлекеттік экологиялық сараптаманы жүзеге асыру процесінде қоғамдық тыңдаулар өткізу міндетті болып табылады. Бүгін қоғамдық тыңдауларда қаралуда атмосфераға ластаушы заттардың рұқсат етілген шараларының эмиссияларының нормативінің жобасы, қалдықтарды басқару бағдарламасы, өндірістік экологиялық бақылау бағдарламасы, Абай облысы Ақсуат ауданы ел 44-21 10А, 10В, 1, 12, 16, 17 блоктарын шектелген лицензиясын алғанда барлау жоспарына қоршаған ортаны қорғау жөніндегі іс-шаралар жоспары. Қоғамдық тыңдауларды өткізу үшін біз қазір қайлауымыз керек. Қоғамдық ұсыныстар бойынша кең ұсыныстар. Қолдарыңызды көтерсеңіздер, қарсылық жоқ па? Бұл кісі хатшы болады, қазір протокол жасайды осы. Қарсылық жоқ па? Дауыс беруді сұраймыз. Сұрауыздан қабылданды. Құрметті тыңдауға қатысушылар, келесі жұмыс регламентін ұсынылады. Баяндамашылар сөз сөйлеуге 30 минутқа дейін, баяндамаларды талқылау 20 минутқа дейін, қатысушылардың ескерулері мен ұсыныстары 20 минутқа дейін, қорытындылау 5 минутқа дейін, ұсынылған ережемен кім келіседі, дауыс берулеріңізді сұраймын. Кім келісті, қарсы, қалыс қалды. Тыңдаулардың қорытындысы бойынша Абай облысы Тарбағатай ресурстары және Тарбағатай табиғат пайдалануды реттеу басқармасы ЕМ сайтында сондай-ақ экспорттың екі порталда тауысуға болатын жобалық материалдар бойынша барлық ескертулер мен ұсыныстарды енгізе отырып қоғамдық тыңдаудың хаттамасы жасалды. Мен қоғамдық тыңдауды бастауды ұсынамын және баяндамашының сөздерін баяндамашы. Армысыздар, құрметті қоғамдық тыңдауға қатысушылар, бүгін біз атмосфераға ластаушы заттардың рұқсат етілген шығарындыларының нормативтердің эмиссияларының жобасы, қалдықтарды басқару бағдарламасы, өндірістік экологиялық бақылау бағдарламасы, Абай облысы Ақсуат ауданындағы L44-21-10A-5-1-2-1-12-16-17 блоктарымен шектелген лицензияланған алаңда барлау жоспарына қоршаған ортаны қорғау жөніндегі іс-шаралар жоспарын қарастырудамыз. Слайд 2. Бастамашысы жауапкершілігі шектеулі серіктестік Дарус. Жобалаушы экологик жеке кәсіпкерлігі Головченко Никита Михайлович. Объектінің атауы L44-21-10A-10-1-12-16-17 блоктарымен шектелген лицензиялық алаң. Лицензия номері 1839-2022 жылы алынған. Слайд 3. Орналасқан жері әкімшілік тұрғыдан жоспарланған жұмыстарды жүргізу учаскесі Абай облысы Ақсуат ауданында орналасқан. Екі жақын қоныстану аймағы Үштөбе ауылы 11 километрден астам қашықтықта орналасқан. Ең жақын жер үсті су қоймасы Базар өзені 590 метрден астам. Слайд 5. Лицензияланған аумақта іздестіру барлау жұмыстарын жүргізу тірек геологиялық барлау жүйесін құру құрамында алтын бар денелердің кең көріністерінің терең көкжиектерін зерттеу күндізгі бетке шығатын сондай ақ әлсіз эрозияға ұшыраған және эрозияны қазіргі деңгейінде ашылмаған алтын бар кен орындарын анықтауға перспективалы зерттеу мақсатында көзделген. Слайд 6. Жұмыстар 2022-2027 жылдар аралығында. Дала жұмыстары маусымдық жылына 184 күн 2024-2027 жылдары.
жұмыстары аралығында. Барлау жұмыстарының жүзеге асыру кезінде атмосфераға ластаушы заттардың мөр көзі көзделген, үш ұйымдастырылған дизельді генераторлар және жеті ұйымдастырылмаған бұрғылау алаңдарын жайластыру және рекультивациялау бойынша жер жұмыстары, тау-кен жұмыстары, арықтар мен шахталарды үңгілеу, оның құюшы, сорғылар, ДД резервуарлары. Бұрғылау жұмыстары құманың сумен қарқынды жуылуымен орындалады. Атмосфераға эмиссия шығару көзі болып табылмайды. Далалық лагерді ұйымдастыру көзделмеген шарттарда елді мекеннің инфрақұрылымы, оның ішінде тұрғын үй-жайлар, қоғамдық тамақтандыру пункттері, электр және сумен жабдықтау, моншалар және басқа да әлеуметтік объектілер пайдаланылатын болады. Сай жетім. 2024 жылы шекті жол берілетін шығарындыға қол жеткізу кезеңіндегі жалпы шығарылым 1044-87-337 тонна жылына азот диоксиді, азот оксиді, күйе, күкір диоксиді, күкірсутек, көміртек оксиді, бензопилен, формальдегид, көмірсутектер шекті С12, С19, құрамында 720% кремний диоксиді бар биорганикалық шам. Слайд 8. Барлау жұмыстары екінші санаттағы объектілерге жатады. Барлау жұмыстарын жүргізу кезеңінде атмосфераның жерге енген қабатында ластаушы заттардың ең жоғары концентрацияларын таратудың орындалған есептеулері елді мекендердің ауасы үшін белгіленген шекті рауалы концентрация мәндерінен ластаушы заттардың есептік ең жоғары жер бетіндегі концентрацияларының асып көрсетті. Атмосфералық ауаны қорғау жөніндегі іс-шаралар ретінде жұмыстар жүргізу кезінде мынадай профилактикалық сипаттағы іс-шаралар ұсынылады. Кәсіпорын персоналы үшін жобалық шешімдерді қатаң орындау, жабдықтардың жұмысындағы ақаулар мен іркілістерді уақытылы жою, қолданылатын технологиялық жабдықтарды тұрақты ағымдағы жөндеу және тексеру, өзір және тұтыну қалдықтарын дұрыс сақтау, сондай ақ шаң шығаруды азайту үшін жер жұмыстары кезінде суару, брезент астындағы топырақты жабу, ұңғыманы сумен қарқынды жуумен бұрғылау жұмыстарын жүргізу қабылданады. Слайд 9. Тұрмыстық қажеттіліктер үшін су көзі жақын маңдағы елді мекенді орталық сумен жабдықтау жүйесі айқындалған. Су алу қызмет көрсетушімен шарт негізінде жүргізілетін болады. Ауыз су қажеттіліктері үшін ауыз су сапасындағы бөлшектегі суды пайдалану көзделген. Судың жалпы жылдық тұтыну 39,7 метр куб жылына. Дренаж суды тұтынуға тең. Шаруашылық тұрмыстық ақындарды жинау және жинақтау үшін биотуалет көзделген. Шаруашылық тұрмыстық ақындар қажеттілігіне қарай мамандандырылған ұйыммен шарт негізінде тазарту құрылыстарына ассенизаторлық машинамен әкетілетін болады. Технологиялық қажеттіліктер үшін жақын елді мекенге шарт бойынша сатып алынатын техникалық су көлемінде келесі көлемінде пайдаланатын болады. Техникалық судың жалпы жылдық тұтынуы бұрғылау жұмыстары кезінде 2024 жылы 17,5 метр куб жылына, 25-26 жылдар аралығында 52,5 метр куб жылына, 2027 жылы 17,5 метр куб жылына. 2024-27 жылдар аралығында шаң басу кезінде 6480 метр куб жылына қолданылады. Судың жалпы жылдық тұтынуы 2024 жылы 6537 метр куб жылына, 2025-26 жылдар аралығында 6578 метр куб жылына, 27 жылы 6537 метр куб жылына. Өндірістік кәріз қажет емес. Шаруашылық тұрмыстық ағындарды жерүсті су көздеріне немесе жергілікті жер бедерінің төмен жерлеріне ағызу көзделмейді. Слайд 10. Барлауды жүзеге асыру процесінде қауіпті емес қалдықтардың мынадай түрлері тізілетін болады. Қатты тұрмыстық қалдықтар персоналдың тіршілік әрекеті процесінде жылына 0,681 тонна көлемінде түзіледі. Қалдықтар шарт негізінде үшінші тарап ұйымдарына берілетін болады. Объектінің аумағында қалдықтардың барлық түрлерін уақытша сақтау жинақтау 6 айдан аспауға тиіс. Слайд 11. Барлау жұмыстарын жүргізу іргелес аумақтарға және жақын орналасқан құрылыстану аймағының тұрғындарына теріс әсер етуі мүмкін электромагниттік және радиациялық сәулелену, жылу әсері сияқты физикалық әсер ету көздерін қамтымайды. Іздеу жұмыстарын жүргізу барысында шындық негізгі көзі автокөлік пен арнайы механизмдердің, автомашиналардың қозғалтқыштары, бұрғылау қондырғылары жұмысы болып табылады. Жобаланған ұңғымалардың учаскелерінің ең жақын тұрғын алаптарға дейінгі қашықтық 11 километрден асады. Барлау жұмыстарын жүргізу кезінде жобада шу деңгейінің жоғарылауымен ғана емес, сонымен қатар дірілмен бірге жүретін қаналармен тілді соғу қарастырылмаған. Кәсіпорында қолданылатын барлық жабдық Қазақстан Республикасына қолданыстағы қауіпсіздік стандарттарына, сондай ақ әсер етудің физикалық факторларына сәйкес келеді.
Лицензия бойынша жұмыстар Қазақстан Республикасы жер кодексінің талаптарына қатаң сәйкес участкінің географиялық координаттары шегінде қатаң түрде жүргізілетін болады. Іздеу және іздеу бағалау жұмыстарының жерге аз әсер етуіне байланысты жер жамылғысының құнарлығы қысқа мерзімде қалпына келеді. Барлық бұзылған жерлер жұмыс аяқталғаннан кейін қалпына келтіру кезеңінен өтеді. Бұрғылау алаңында пайда болатын барлық қоқыстар мен қалдықтар жиналып, буып түйіліп, келесі бұрғылау алаңына жұмылдырылғанға дейін белгіленген қоқыс жинау пунктіне шығарылады. Слайд 12. Барлау жұмыстарын жүргізу кезінде жасыл желектер кесуге және көшіруге жатпайды. Өсімдіктер мен жануарлардың сирек кездесетін және құрып кету қаупі төнген түрлерін өндіру, сатып алу, сақтау, өткізу, әкету, жөнелту, тасымалдау немесе жою көзделмейді. Жануарлар дүниесі объектілерінің мекенде ортасын және көбею жағдайларын, көші-қон жолдары мен жануарлар шоғырланған мекенде орындарын сақтау жөніндегі барлық іс-шаралар жүзеге асырылатын болады. Жабайы жануарлардың мекенде ортасы ретінде ерекше құндылығы бар учаскелерде қол сұғылмаушылық қамтамасыз етілетін болады. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының заңнамасында көзделген барлық тыйымдар ескерілетін болады. Барлау учаскелері орналасқан ауданда тарихи мәдени мұра ескерткіштері және заңмен қорғалатын басқа да объектілер, сібір жарасы бар жерлеу орындары жоқ. Осылайша геологиялық барлау жұмыстарын жүргізу жақын елді мекендердің тұрғындарына әсер етпейді. Қолданыстағы геожүйені бұзатын қайтымсыз процестерді тудырмайды. Табиғи ортаның барлық компоненттеріне әсер ету деңгейі орташа деп бағаланады. Қазақстан Республикасының су, орман және экологиялық кодекстерінің талаптары сақталған кезде геологиялық барлау жұмыстары қоршаған ортаға елеулі теріс әсер етпейді. Назарларыңызға рахмет. Мен айтып кетсем, қысқаша айтып кетейін. Мынау алдында біз бірінші неме сөз болған, мынау тыңдалдым. Мынау заң талабы бойынша екінші немесі. Екінші болу керек та. И мына қысқаша айтқанда мен неме ғой мына жерде алды. Біз мына жерде бардау болады мына жерде. Ондай ештеңке зауыт неме болмайды. Мусорды алды. Мусорды бәрін оны неме өзіміз жинап алып сол арақ мен өзіміз осы ауылдың азаматы болғаннан кейін сол жағын мұқият қараймыз. Сол сұрақтарыңыз болса қоя беріңіздер. Бұл енді әлгі алдында сендер мысалы завод ештеңе ашылмайды, өздерің жинап теріп әлгі апарып сол жаққа өндіресіңдер ғой. Мынау жоқ, мынау тек қана қазу жұмысы, мынау тек қана барлау ғана болады. Тек қана барлау әлі белгісіз. Мұнда қанша мүмкін завод қойылмайды, әлі белгісіз. Ол аны бәрінен енді қорына байланысты. Кеніне байланысты қорына байланысты. Қоры қанша жылға, мысалы оныңға 15 жылға ма? Е, бәрі соған байланысты. Вот біз шетелден мен инвестор тартып отырмыз мемлекеттен. Мына жерде жұмыс Алла бұйырса, мына жерде бәрінше ойдағыдай болса, мына жерде завод болады. Жұмыс орны болады осы салғы. Ол енді сен айтып отырсың, мысалы ол мысалы Қарағанды кен орнында, мысалы Қарағандыда көмір мысалы көп, сондықтан ол бәленбай жылға шыдап отыр. Сен мысалы қалып шығарсаң, мысалы заводтарын ауыстыру мүмкін ол. Иә. Ол мысалы 15 жылға 20 жыл от өміріне кеткен ана жеткен сияқты шығып жатса, алтын ары қарай қаза бересің ол. Заводта салып кетуі мүмкін. Ешқандай зиян болмайды, тек қана барлау жұмыстары жүріп жатыр. Алтын бар ма жоқ па белгісіз ғой, барлау жұмыстарынан кейін белгілі болады. Барлау жұмыстарынан кейін белгілі болады. Барлау жұмысы неше айға созылады? 2027 жылға. 2027 мысалы 3 жылға бұл созылады. 3 жылдан кейін белгілі болады. Ол 3 жылға да болады мысалы. Мысалы бір жылда қазір барлау дұрыс болмайды болса кетеді де 27 жылға дейін деп созылып отыр. Ол 3 жылға жүруі мүмкін. Ары қараймыз ол созып алады. 3 жыл тағы қалуы мүмкін. Ол қашан түбіне жетеді? Әлі неме болса, бәрі ойдағыдай болып зауыт ашылатын болса, например, онда тағы уже неме добычаға деген жерде неме болады, қоғамдық тыңдау болады. Ал мынау жаңа барлауға ғана. Ал енді мынада сен қазір барлау жұмыстарын жасайсың. Сол кезде мысалы сен қандай жұмысшылар аласың ба алдан? Аламын ғой. Айтып айтып
залалды бос жүктер. Эл мүчөйнү алуу үчүн бул итак мемлекеттен. Эл мүчөйт деген жигитти соолап. Азаттан мемлекет бер алган эмнеге байланыштуу кой? Бер жумуштун көлөмүнө байланыштуу. Жумуштун көлөмү калай жумуш чыгат солай. Калай жумуш чыгат ии. Бул мен эмне алды? Ошо ауылдын жумуш карашмышы, аналогу кандай мамандар бар? Сол жактан да ошо ауылдан алууга тырысам. Сен ауылда мисалы кадыр алып орносуга аласың, мисалы ол бир ай гана, мисалы 15 күндө 15 күн дем алып келесиң, алып өтүп немесе мисалы бир адам жумушу болот деген дүйнө. Ол көрдүңүз ба? Ол эми бир ай каласың, жарай бир ай иштеп берет. Бир ай деген оң жумушу болуп, мисалы жаңагындай 15 күн калсаң, мисалы 15 күн мисалы мен истесе 15 күн мына истесе убактылуу жумуш сыяктуу болсо бакылау болсо да. Сай. Кетип. Раз энтерек келсеңиз, алтын талап керек. Бул сарат менен. Бирик чакка башка. Ауылдан неше шакырым жерде болот бул? 11 шакырым. 11 шакырым ана. Жайылатын малдарга каншалыкта? Мал тойдун алыса, биздин ауылдан алыс. Бул жерде ар жагындагы өзөн табыптыр. Мисалы, ар жагындагы Таз базар өзөн. Содан Таз базар өзөнүн жасысы жатыр. Өзөнүн ал тая турган сол өзөнгө зыян бар ма? Өзөнгө зыян жок. Өзөнгө жаңага жалп кирип айтты. Тиме тиме жаңа окуп кетти. Зыян жок деди. Өзүн жүрдү дегенсиң айтчат. Өзүн 700 метрде өзү тур. Эми шекарада. Бирок эмне? Өзүнгө эмнеси жок. Катышы жок. Жөнүндө биз ал мен жерде ал зыян менен зыяндык деген болот. Эмнекенде бул биз зыяндыкты колдонбайбыз. Башка тасыл менен алабыз алтынды. Завод салганның өзүндө де сол башка эмне менен коюбуз. Казылган жерлер реттелип кетип. Бул рекультивация деген болот. Жерге зыяны жок. Казылган жер бери жабылат. Онда мынандай кадыр гана кичинде бир тау дейбиз, тау. Анан төбөсүндө бир жанда бул баяза эртеректе бир жазам. Сонун ар жерде суу бер карай буруп бергенсиз. Анада бурун өткөн сонун суу. Казылгандан кийин буруп алып керек. Койтас да суу. Бул бурун кайда сапкондун төбөсү бир каз кеткен кезде. Бул жерде темир төбөс эртеректе бир жазам. 60-жылдар болгон. 60-жылдар сол жерде бир казган. Эртеректе бир жазам. Сиздердин организацияларыңыз калай, өкмөткө карай ма? Жок, өкмөткө эмес. Частный. Частный. Бул жерде эмне? Үч адам барбыз го. Бирөө менмин. Аты жөнүңүз? Менин атым Омаргалиев Дидарбек. Биз өзүм мен өзүм чет элде окугам. Со шет элден каражат тартып отурмун бул жерге. Так, экологияга байланыштуу сурактарыңыз бар ба? Сизде башында эмне? Ортак пикир бар эле, карсы болсо деген сыяктуу. Мындалардын өзү кагыдаларына сәйкес коомдагы пикирин сурап отур. Мындалардын нәтижелери боюнча милдеттерде коомдук пикир бирде эскерип ушундарга жөнүнүн жолага өзгөртүүлөрдү енгизүү тиис. Коомдук тыңдоого каттамасы аркылуу берилип, Абай облусунун табигый ресурстарын жана табигат пайдалануууда өсүү башкармасы интернет ресурсуна сондой эле келип түшкөн баардык маселелердин эскерүүлөр менен усунуштарды эскере отуруп экспортторду экспо экопорталда жарыялатын болот.
Последний пишет. Ну и вы.